Мен бір кесе шай қалаймын. Мен қазір демалғым келеді. Ол ағылшын тілін үйренгісі келеді. Мен күн сайын жаңа нәрселер үйренгім келеді. Біз әдемі жерлерге саяхаттағымыз келеді. Мен кеше саған қоңырау шалғым келді. Маған бұл үшін көбірек уақыт керек болады. Сен не қалайсың? Мен жаңа нәрсе үйренгім келеді. Бұл тамаша мақсат.